енді байқасаңыздар 6 a 6 b 6 c 6D деген сияқты юниттер бар ол бөлімдерді біз оқыған кезде бәрі ыңғайлы білім беріп ә, жаңағы көрсетеді мынау енді дополнительный сонда да қарап шығамыз бірақ дополнительный сәл ерекшеліктер болады сондықтан сәл ыңғайсыз түрлі болса о түсінушілікпен қараңыздар инthe стрет көшеде деген сөз көшеде яғни тіркес көшеде керекті сөздер мысалға мынаны match the words and pictures сөздер мен суреттерді сәйкестендіріп көріңіз мына жерде де бар қалғаны пауза бас орындаймыз орындадық енді жауабын тексереміз On the corner, бұрышта так бұрышта бұрышта икс бұрышта тұр иә келесі at the traffic lights traffic lights светофор светофордың алдында at the traffic lights міне түрт. around about round about деген дөңгелек айналма жол яғни yani, мына жер Opposite, opposite дегеніміз қарама қарсы міне мыналар қарама қарсы тұр Turn left, солға бұрыл так біз қарап тұрық қазір жеті солға бұрылып жатыр Turn right, оңға бұрыл алты оңға бұрылып жатыр go straight on, түзу жүр түзу жүріп бара Go past. өтіп кет дейді мынаны үйді өтіп барады. Go past the station. мысалы үшін Go past the station. станцияны станциядан өтесің немесе Go past the супермаркет супермаркеттен өтесің ал жақсы енді паузаның басып мына сөздердің барлығын жаттап сөздік жазып аламыз жақсы енді орындадық енді ә, айтып шығыңыз барлығын Мысалы, мынау не around about мынау не On the corner. қалғанын пауза басып сіз айтып шығыңыз жақсы asking for directions. енді жол жүру бойынша сұрайтын болса, міне мынау машина келетір, жатыр мынау lights, мау, roundabout, мау, parking мау, museum мына ar gallery мынау стайион міне пойыздың жолы болу керек мына жерде чүрч мынау церковь иә жақсы енді мына жерде айтып көрейік тыңдалым жоқ сонда да құрастыра береміз так l and Mark are trying to find their restaurant. мына екеуі екі адам ресторан іздеп жүр cover the dialogue and listen диалогты жауып тыңдайық дейді can you mark king street on the map king стритті мына жерден тауып көріңізші дейді ал тауып көрейік excuse me, where is king street, please? sorry, i don't know. excuse me, is king street near here? king street? it's near here, but i don't know exactly where. sorry. thank you, excuse me, can you tell me the way to key? king street? yes, go straight on to go past the church, church then with dida, and then turn, bible and zorozor, yagni, nazirdian, left plot, turn left at the traffic lights, zita bordon, sola bordon dida, and then i think it is the, uh. duk, it is the, Restaurant on the right. бұл ресторан оң жақта деп айтылатын шығар енді мына жерде сол сөз болу керек келесі sorry could you say that again please yes go straight ahead және қайталайды иә thank you жақсы рахмет деп бітірді енді сұрақ қойған кезде осы диалогтағыдай сұрайсыз Excuse me can you tell me the way to the art gallery деп yes go деп айтасыз иә ал енді сіз ә, жаттығу жасаңыз осымынаны суреттейсіз яғни мен көліктемін сіз осы жердің азаматсы, мен сізден ә, музейге қалай барам деп сұрайсыз музейге былай жүреміз былай жүреміз былай жүреміз иә соны айтасыз ал енді мен сізден сұраймын excuse me can you tell me where is the museum пауза басып жауап береміз келесі және де сұраймын енді Excuse me can you tell me the way to station пауз басып жауап береміз жақсы бұл енді спикингге кішігірім не болды иә дайындық практика болды useful phrases. керек сөздер let's ask that man there Excuse me were, we're lost you see i was right немесе қате болсаңыз, i was wrong десе менікі дұрыс еді менікі қате еді деген сияқты here it is i'm only joking жақсы осы сөздерді де жаттап алыңыздар енді a postcard. card ә, карта яғни открытка ретінде берілетін нәрселер do you know which city it is бұл қай ә, қала екенін білесіз ба дейді паузаны басып жауап беріп көріңіз жақсы білмесеңіз ештеңе қылмайды ә, жалпы бізге фактуальный факт мәліметті емес ағылшын тілімізді Ә, жетілдіріп yes i do no i don't know деп ә, жауап беруіңіз керек келесі which postcard is it енді мынау оқимыздағыны бірінші суретті ма екінші суретті ма қайсысын суреттеп тұр соны табамыз ал паузаны басып оқиық. қайсысы ә, екен жауап таптыңыз ба жақсы енді келесі тапсырма Read the postcard again put the verbs in the correct form present simple, present continuous, or past simple. енді мына жерде так осы ә, жерлерде ө, бос жерлер бар бос жерлердің жанында жақшаға сөз етістіктер қойған сол етістіктерді біз дұрыс формада қойып жазамыз яғни present simple әрқашан болатын шақ present continuous, ө, бітпеген созылмалы шақ немесе past simple өткенде біткен шақ бірақ алдын жи болатын нәрселер иә жалпы біткен шақтар I'll pause on was names in the dear Kim, hope you're okay. We are having a great holiday here. We arrived four days ago and we stayed uh, we are staying in a small hotel in the old town. Yesterday morning we went to see the castle and in the afternoon we visited a Beer factory. At the moment, we are sitting in a cafe in the main square. It's really beautiful. There are, uh, the, there is a wonder, wonderful old clock. You can see it in the picture. My favorite area is Strana It's the old part of Prague, and it's fantastic. There is, uh, there are a lot of nice restaurants, and uh, we usually go for a walk there in the evening, and then. have dinner you'd really like it see you next week love milanni P.S. s matthew sanders his love kim williams age freeman Place, clifton brissel BS46MR, england мына адреске жіберді бұл кимға жіберіп отыр кім миланни жіберіп отыр иә мынаның барлығын дұрыс формада мен оқыдым тексеріп өз жұмысыңызды көріп алыңыз бұл енді так так мынау бірінші сурет туралы айтты бұның да жауабын айттым енді сіздің тапсырмаңыз Write a postcard to another student. imagine you ere on holiday in another town or city give this information. ал енді дәл осы сияқты ғып, хат жазасыз хатқа ә, дұрыс прелог, ә, дұрыс жаңағы формадағы ә, дұрыс жақты қолданыңыз және де ә, ол хатта сіз ә, бір жерде саяхатқа кеттіңіз демалыңыза кеттіңіз соны елестетіңіз дағы хатты досыңызға жазыңыз бұл сұрақтарға жауап берсеңіз және де мына үлгіге қарасаңыз жақсы жазасыз ал паузаны басып орындаймыз орындадық иә келесі what do you remember есіңізде не қалды ал енді грамматикалық тест орындап жіберейік circle the correct sentence a or b ә немесе дұрыс b дұрыс па қайсысын оқып тексеріп дұрысын белгілейміз сіз дұрысын жазасыз мысалға иә бір а екі а үш б төрт б деген сияқты қылып дәптерге мысалға Hi, im Susanna. Мұна сөйлем дұрыс мұна сөйлем дұрыс емес яғни жауабы A. келесі пауза басып сіз а, бірден сезге дейін орындаңыз ары қарапй онға дейін түгел орындайық пауза басып жақсы енді мен айтты, тексеріп жіберейік так there are two tables in the living room екіншісі how many bedrooms are there A there aren't any glasses b volada there was only uh there were only three guests a volada how many people were there in the hotel b alta we are having a great time b jeta they aren't they aren't arguing a Sigas what are you doing b tos look the bridge is opening b 9 the museum museum closes at 2 on mondays a vocabulary. cavity енді сөздік verb phrases match the verbs and phrases мысалға have a shower осы сияқты бүтіргісті сәкестендіру керек таузан бас орындайымыз дәптерге и межорны дейін так noise make a noise play a musical instrument have a party Book, theaтeр tickets, take photos. келесі word groups, сөздер дейді сөздер группасы circle the word that is different ерекше оқылатын сөзді жазып аласы дәптерге яғни circle деген дөңгелек теңіз дейді сіз енді бұл жерге жаза алмайсыз сол үшін дәптерге жазасыз Island, thailand Thailand, ә, thailand Spain, chinese иә yeah? сәл ерекше Ireland, тайланд Spain. Chinese. так бұл ерекшелік қандай болып тұр ерекшелік оқылымда емес ерекшелік мына жерде болып тұр айланд ирландия мемлекет тайланд тайланд ол мемлекет спейн испания мемлекет Chinese деген қытай қытайша китайский яғни yani, бұл тілді немесе ұлтты айтып тұр өзгеше осы сияқты жалпы логикалық ойлап ерекшесін жазасыз дәптерге паузаны басып орындаймыз енді тексереміз китчен bathrooм шел холл бөлме шелф деген сөре осы ерекше өзгеше Так. Armchair, cooker, sofa, кукер деген ерекше бұл кухняда тұрады мыналар жаңағы холда тұратын заттар мебель жиһаз There, behind opposite between мыналар предлогтар предлог место мынау деген ана жер деген білдіретін басқа сөз ерекше village city Town, Town Hall. мыналардың барлығы жаңағы аймақтар кішігірім немесе үлкен ал мынау дегеніміз здание иә ерекше супермаркет square bank chemist так супермаркет здание банк здание кемис аптека здание сквар деген площадь площадь ерекше иә н yeah? сондай логикалық тапсырма болды енді prepositions предлогтар pre of on to және with немесе with дегенді қолдана отырып мына сөйлемдерді толықтырыңыздар Look at the board мысалы үшін қалған паузаны қойып сіз орындаңыз енді мен жауабын айтайын she's arguing with her husband they have their TV on very loud i live in the second floor the TV is in front of the cupboard. the table is next to the sofa. Pronunciation, underline the word with a different sound енді дыбысталуы ерекше сөзді дәптерге жазасыз uнderlyin деген яғни асылсыз деген сіз бұл жерде асылсыз амайы жалпы тауып жазасыз иә паузаны и деп оқылу керек ки ми зей е деп оқылады иә қалғанын сіз орындаңыз енді жауабын айтайын chaiр дегендегідей square stairs near. Near ерекше square stairs ner ерекше ау Shower, now no no ерекше Boot. деген do floor, school. Floor ерекше Key дегенде de, kitchen, chemist, church, church ерекше the mother дегенде, de, theater there, the mother there, the theater ерекше келесі underline the syllable, information енді оқылымыны бір қарай салайық opposite between behind cupboard, museum жақсы келесі сабақта мына орындаймыз сау